сәлем менің есімім Бек. бүгін біз ұрпақ тарататын жануарлар туралы білетін боламыз кейбір жануарлар өмірдің егеріміне тастап кетеді ал өлері болса оларды бағып қағады. ал кейбіреулері менікін бақ деп тастап кететіндері де болады Бірақты олардың көбісі құстардың арасында таралған ең бірінші орында тұрған ол көкек олар басқа құстарға беріп оларға қарамай тұрған кезде оның ұясына тастап кетеді және де ол бағаты деп ойлайды ал кейбір құстар әлімжеттікпен менің жұмыртқамды бағасың әйтпесе мен сенің жұмыртқаларыңды мерт қыламын деп әлімжеттік жасайды екен иә бұл жаман болғанымен бірақ факт сонымен біз солардың ішінде қайсысы бірінші орынға лайықты қайсысы көп ұрпақ қалдырады деген сұраққа жауап беретін боламыз ең алдымен өздігінен ұя салатын құстарда көретін болсақ олар жақсы материал табады ұя салады жұмыртқасын басады оған қарайды жануарлардан сақтайды және де оларға тамақ береді ал енді көкектерге келетін болсақ олар былайша оңай болып көрінгенімен жоқ олар да жақсы ұяны іздеп табуы керек және де моментті күтіп қарап отыруы тиіс және де моменті келген кезде жұмыртқасын салып кетеді ал кейбір құстар оны біліп қойып жұмыртқасын лақтырып тастайды және де ол сол баяғы әдетіне көшіп қайтадан сол әдісті қолданады ал енді әлемжеттік жасайтын құстарға келетін болсақ олар кез келген ұяға өз жұмыртқасын баса береді екен және де ата айтып түсіндіреді менің жұмыртқамды қара дейді ал қарамаған құстарды жазалайды және де ол құстар әлімжеттікке шыдай алмай жұмыртқасын тастап кетеді екен әлімжеттік жасайтын құстар басқа құстарға қарағанда екі есе көп жұмыртқасын басады екен сонымен барлығының күш қайраты төменде жатыр енді қайсысы көп ұрпақ қалдырады соны білейік өздігінен ұя салатын құстар кемінде төрт балапан қалдырады ал әлімжеттік жасайтын құстар үш балапан қалдырады ал көгектер болса белгісіз немесе әлемжеттік пен көгектің балапандары көп болса өздігінен ұя салатын құстарға өте қиын болар еді және де бұл табиғаттағы балансты бұзып өте жаман болар еді сіздермен болған мен арсланбек хош саламатта болыңыздар